12 жасқа толған балаларға арналған. Төңірегін төрт түлікке толтырған халқымыз малдың жайын бес саусағындай білген. Далада түйе айдап, қорада бие байлап, қой ешкіні мыңғыртып қанша ғасыр өтті. Мал шаруашылығы ата кәсібімізге айналды, бірақ халқымыз басқа кәсіпке де епсіз емес. Ауыл аймақта тігіншілікке, жылыжай шаруашылығына мал алса да қарапайым түлік алмай, асыл тұқымды қой сиыр ұстауға ниетті жан көп. Қуанарлығы ондай жандарға қолдау беретін жобалар да бар. Соның бірі де бірегейі ауыл аманаты жобасы. Жобаға қатысып 2,5% несие алуға өтінім беріп жатқандар жетерлік. Мәселен, қазір Қобда ауданында 72 бизнес жоспар әзір. Жобалардың жалпы құны 372 миллион теңгені құрамақ. Ауданда кәсіп бастаймын деген тұрғындарға бағыт-бағдар беретін жобалық офис те бар. Онда 3 адам жұмыс істейді. Бизнес жоспар жазуға, құжаттарды дайындауға көмек береді. Ауданнан жіберілген жобалардың біразы мақұлданды. Тұрғындар қаржының бөлінуін күтіп отыр. Осы жобаға қатысты ауданымызда проекттік офис ашылып, осы жұмысты деген алға жүргіздіміз. Бүгінгі таңға 72 жоба құжаттары жиналып, ауыл шаруашылық кооператив Ақтөбе бойынша тапсырылды. Бүгінгі таңға 54 жоба мақұлданды, 200 миллион теңгеге. Шағын бизнес, оның ішінде наубайханасы бар, өндіріс жасау жұмыстары, құс шаруашылығы бар. Өтінімі мақұлданғандардың бірі Мұхтар Артықбаев, ол шылаушын шаруашылығының қырсырын меңгерген. Құртты мал көңіне араластырып, органикалық тыңайтқыш алады. Мұндай тыңайтқышты қолдану шетелдерде сыннан өткен тәжірибе. Мал көңіне шылаушын араластырып алған тыңайтқышты биогомус деп атайды. Бұл төрт түлік асырап отырған ауылдағы кез келген азаматтың айналса алатын ісі. Алдымен малдың көңі 6 ай жатуы керек, содан соң оған су құйылып, кейін құрт жіберіледі. Ал құрт оны тыңайтып, 3 ай ішінде биогомус дайын болады. Тыңайтуға жәрдемдесетін құрттар тегін жұмысшы іспеттес дейді ауыл тұрғыны. Еш күтімді қажет етпейді, бірақ пайдасы мол, әрі шылаушын көбейе түседі, яғни тыңайған көң де көбейеді. Буаз деген мына буаз. Мына белінде ақ несі қолтүсі бар да? Енді кәсіпкер ауыл аманат арқылы несие алып жылыжай ашпақ, әлбетте жылыжайына биогомусты қолданады. Мына диқаншылықтың әліппесі биогомус. Бұл диқаншылықтың әліппесі биогомус. Енді бұның несі артықшылығы мол. Енді мен ауыл аманатына жаңағы сол жобаға қатысып, мына есіктің алдында парник құрайын деп жаңағы не қылдым, ойладым. Мен сол ниетпенен 1 миллион 700 мың теңге неге запрос жібердім. Биыл парник болады, келесі жылға немесе одан кейінгі жылға ішіне не жылу жүргізіп теплица қыламын. Ойда жүрген кәсібіне ауыл аманат арқылы қолдау тапқан кәсіпкер бұл жобаның тиімділігін атап өтті. Енді бұл өте пайызы аз, жеңілдігі мол. Енді алып жұмыс жасаса болады. Кім қана өз ойында не бар, соны әмелге асыруға жақсы болатын мүмкіндік. 6 ай жатып, 3 ай тыңайған биогомусты да көрдік. Биогомустың елде бекіген бағасы 150 теңге. Алайда сұрап келгендерге 100 теңгеден беріп жатырмын дейді азамат. Жылыжай ашуға қолдау сұрамас бұрын, биогомусты ауласындағы бақшаға салып, әсерін тексеріп көрген. Өткен жылы помидор, қияр, қарбыз ектім. Оның дәмі керемет. Бұрын біз 85 жылғы жеп жүрген қарбыздың дәмі аузымызға келді ғой, соны біз есімізге түсірдік. Бұның сұйық түрі бар, сұйық түрін әкеліп 10 литрін бір тонна суға араластырып, солай трактормен сеуіп шықса, енді оның несі керемет. Ауыл аманаты еліміздің барлық өңірінде қолға алынды, бірақ Ақтөбе облысының артықшылығы аймақта қаржылай ғана емес, тауарлық несие беруде қаралған. Осы мүмкіндікті пайдаланып Назар Басығарин 10 бас ангус абердин асыл тұқымды сиырын алды. Асыл тұқымды бағыттағы малдың пайдасы болашақта ет бағдарламасын бағыттауға арналған мал негізі. Ауылдың қарапайым сиырларынан гөрі бұлар етті көп береді. Негізі бұлардың 70-80% сүйек болмайды, ет болады. Алла бұйырса 50 басқа жеткізсем, сосын тұқымды, асыл тұқымды мал ұстағым келеді. Мен басты мақсатым негізі. Өлі өсімде болады.
Bizler tül-tülleri küzde 250-300 kg'a deyin beret deydi negizi. Birinci ıstap kuru atın bu. Elbette asıl tuğumdu mal asırau tiyimdi is, bırak Angus Aberdeen tuğumu jaksı kütümde kajet etet. Bularga jaksı kütüm gerek, şöp, jem, sosun vitri, vitamin, tetravit, vitaminlerimin uaktıma yegilip tursa, sosun tüldegen gizde karau gerek negizi. Bularlar ülken bol tuğulat negizi. Asıl tuğumdu sıyır alındı, endi kaytarımı kalay bulmak deseniz? Kabdaudan'ın kasperinden aldım. Bir yıl kanikolu var, sosun... Bir yılına 500 odan berip turam. Tölümün esepdesem negizi. Yılına 500 oda, 5 yılda 500 odan 25 oda ayıram, 25 oda özümde kaladı. Sosun 5 yıldan kiyin 10 bas ara qara mal özümde kaladı. Sonda 5 yılda mende 35 bas ara qara özümde kaladı. Ну мен өзім негізі бұларды жеке баққым келіп тұр. Өзім мал бағам, малмен айналсам. Жоқымды бағам, сонда өзім жеке қоспай, бұзауын ертіп, жеке баға, жеке бағауға тырысам. Асыл тұқымды сиырларын табынға қоспай жеке бағу малдың тұқымын бұзбау үшін қажет. Азамат уақытша асыл тұқымды бұқа алуға шаруашылықпен келісіп қойған. Бұрыннан Абердин тұқымына қызығатынмын. Ауыл аманаты оған қол жеткізуге сеп болды дейді Назар Басығарин. Бағына байланысты ғой. Төлін өлтірмесең, жақсы бақсаң, уақытымен егіліп тұрса, малдың күтімін білсе, малдың жағдайын білсе тиімді. Ауылда жылыжай асыл тұқымды мал шаруашылығынан бөлек тігін өнер кәсібі де қарқын алды. Ауыл аманаты арқылы тігін кәсібін бастағым келеді, бірақ жеткілікті білімім жоқ дегендерді Разия Ғалиева оқытып шеберлік сағаттарын өткізеді. Разия Ғалиеваның тігін цехі мемлекеттік сатып алулармен және арнайы тапсырыстармен жұмыс істейді. 16 адамды жұмыспен қамтып отыр. Олардың қатарында көп балалы аналар, мүгедек жандар да бар. Жұмысшылардың айлық табысы 150 мың теңгеге дейін. Өзі тігін кәсібін бір ғана машинкамен 2013 жылы бастаған. Мен бастаған кезінде осы анамның машинкасымен бастадым. Бұл машинкаға енді уже 50-60 жыл шығар. Осы кәсіпті бастағанда осымен басталды. Бір машинкамен, содан кейін уже осындай цехқа ауыстық. Қиын кездер болды, иә. Енді күні түні жұмыс жасаған күндеріміз де болды. Ода да әлі бар. Себебі жұмыс алған кезде түні бойы жүреміз. Бірінші енді отбасы қолдау керек. Отбасы қолдаса, енді шаруа да жүреді. Тігін цехының өнімдері түрлі көрмелерде бірінші орын иеленіп жүр. Біздің ауданымыз Батыр ауданы болғаннан кейін, біз Батырдың костюмдерін көбісіне соған көңіл аударамыз. Бұл Батырдың костюмі бізде выставкаға де шығады. Выставка мынау Садақшы қыздың костюмі, бұл Батырдікі, бұл чисті кожадан жасалған. Бұл костюмдер бағасы басталатын, бағасы 160-тан. Мына костюмге тоқтасақ, бұл костюмнің бағасы 260, себебі бұл чисті кожадан. Мына кожадан жасалған бас киімі натуральный мехтан, ресей мех. Қарсақтың мехі, ресей мех. Мына костюмге тоқтасақ, бұл дейтін 160-тың костюмі. Мына костюміміз енді 280 болады. Себебі бұнда расходный материалы молдау. Заман жаңарған сайын тігіншілік өнерде дамып келеді. Оның дәлелі ұлттық нақышымыздың, яғни ою өрнектеріміздің түрлі машиналардың бағдарламасына енгізілуі. Мәселен, қобдалықтар Қостанайдан келетін мына бір лазерлі машина арқылы барлық ою өрнектерін киімдерге жапсырып жүр. Мұндай аппараттың құны 2 миллион теңге. Кәсіпкер колледжбен меморандумға қол қойды. Оған білікті шебер мамандар қажет. Колледжбен меморандумға қол қойып, солармен жұмыс жасап жатырық. Олардан оқудан шыққан қыздар бізде практика өтіп, сосын жұмысқа орналасады. Тігін цехына маман әзірлеп беретін Қобда көп салалы колледжі. Колледжде 160-қа жуық студент оқиды. Түлектерімізге сұраныш жоғары дейді колледж директоры. Былтырлар бізде 15 шақты меморандум құрылды. СПК құрылғаннан кейін крестьянское хозяйстволарға қазіргі таңда жұмысшы білікті мамандар керек болды. Қажет болғасын жерде олардың тапсырысы бойынша дайындай жатырмыз. Соның ішінде ИП Галиева деген жеке кәсіпкер бізге өтініш білдірген болатын. 20 орындық тігін өндірісін ашқан екен. Соған мамандар қажеттілігіне байланысты қаңтар айынан бастап біздер жұмыстан жаңа лицензия алып жатырмыз. Қазіргі таңда биылдан бастап мемлекеттік тапсырыс беріп жатырмыз 25 балаға. Барлық жан жақтан айтатын болсақ, колледжіміз дейтін мына жеке кәсіпкерлермен болсын, тоулармен болсын, крестьянское хозяйстволармен болсын, есігіміз айқара ашық. Солардың ойларын тыңдап, біздер қазіргі таңда білім беру бағдарламаларын өзгертіп, олардың тапсырысы бойынша, олардың требованиесі бойынша дейміз, яғни соларға маман дайындап жатырмыз.
Ya колледж серіктестеріне қажет мамандарды даярлап береді. Мұнда бір студенттің бірнеше мамандық алып шығатын мүмкіндігі бар. Себебі оқу мерзімі қысқа. Әсіресе тракторшы, машинист болғысы келетіндер көп. Колледжде тракторшы, машинист мамандығы да бар. Қазір бұл мамандық бойынша 54 бала білім алып жатыр. Мамандыққа сұраныс жоғары, себебі ауданда ауыл шаруашылығымен айналысатын кәсіпкерлер көп. Мамандықты меңгеруге 10 ай уақыт жеткілікті, дегенмен келер жылдан бастап оқу орны шәкірттерді 2 жылға қабылдамақ. Себебі ендігі жылдан бастап студенттер тракторшы, машинист және экскаваторшы мамандығын қоса игеріп шығады. Құтқонған Қобда ауданында нәсібін кәсібінен табуға ниетті жан көп. Кәсіпкерлерге қажет мамандарды дайындайтын оқу орны да бар. Ауыл аманатының биылғы кезеңінде құс жылыжай өсімдік шаруашылығына мол қолдау бар. Қазір Қобдада құс шаруашылығы бойынша 6, өсімдік саласы бойынша 7 жоба әзір. Қалған өтінім берушілер шағын бизнеске қолдау сұрап отыр.